Сәлеметсіздер ме? Аудио кітап арнасының құрметті тыңдармандары. Арнама тіркеліп, қолдау көрсете отырыңыздар. Егер ұзақ жасағың келсе, ұзақ жасағысы келген адам алаңдай бермеуі тиіс. Бүйтсем, сөйтіп қалар ма екенмін деген күдік пен уайым өмірді қысқартады. Қайтсем өмірімді ұзартам деп жанығу, дәрі-дәрмекке жүгіру, балгерге барып болашақты болжату, тамақты шектеу өмірді ұзартуға көмектеспейді. Пендешілік істердің бәріне кешіріммен қарау жөн. Тәубешіл болып, барға қанағат, жоққа сабыр болған дұрыс. Ол да дегдарлықтың белгісі. Тамақты тарта жеген мақұл. Рахат алатын сүйікті істерің болуы тиіс. Мәселен, музыка, ән айту, суға шомылу, ой еңбегі, діни рәсімдер. Тәспі, намаз, мінез жайдарлығы мен шыншылдық болсын. Ойдағы сөз бен айтылған сөздің, істелген істің бірлігі болғаны жақсы. Ем алатын жағдай туындаса, қашан, қанша, неге, қайда, неше мәрте және нені қолдану керектігіне ден қою керек. Көндіккен мақұл. Болашақ өлімнен қорқып, сол кеселге ұшырап қалмас па екенмін деген ойға қайта-қайта айналып соға берген кісі сол кеселге ұшырайтыны дәлелденген. Тірлікте адамдармен қарым-қатынаста пайда іздеудің, бақай есептің, әріптесті алдап соғып кетуді жоспарлаған пиғылдың болмауы ләзім. Түпсіз уайымға берілмеген, тауқыметке мойымаған дұрыс. Дүниеден түңіле бермеген жөн. Сөйте тұра өлімге әзір болу керек. Дүние сырын танып білуге құштарлық болсын. Тоқырап қалмау, керексіз болмауға тырысу болсын. Адам керексіздіктен өледі. Ештеңеге шектен тыс табынбаған, идеал жасай бермеген, ешкімге құлдық ұрмаған жөн. Ақшаға ессіз құмарлықтың болмағаны дұрыс. Билікті аңсай бермеу, оған бауыр баспау керек. Секске айрықша маңыз бере бермеген, күш азая бастағанда мазасызданбаған дұрыс. Миды тынықтырып тұру керек. Теріс пиғылға еш уақытта берілмеген мақұл, кеңпейіл болған жақсы. Төзімділік керек. Ешкімге мұң шағып, жасы бермеген, ұнжырғаны түсірмеген дұрыс. Өкпешіл болмау, ешқашан тағдырға налымау керек. Бос қиялға берілмеген және ермеген жөн. Мейірімді болуға тырысқан дұрыс. Еңсені ұдайы биік ұстау керек. Өмірдегі әрбір сәтті рахат дүниесі деп қабылдауды үйренген мақұл. Қайсар болған жөн. Бірақ бір бетке болуға да болмайды. Өзің үшін жаңалық ашу қабілеті жоғалмасын. Бәрін табиғи іс ретінде қас қалпында қабылдау керек.